Депутаттардың бұлай алаңдайтын жөні бар. Өйткені еліміз сыртқы қарыз бойынша 137 мемлекеттің ішінде 11-ші орында. Жалпы берешек 14 триллион 208 миллиард 500 миллион тенге. Осылайша сыртқы борыш жыл басынан бері 704 миллиард тенгеге өскен. Қарыздың 73% үкіметтің еншісінде. Бұл шамамен 10 триллион 410 миллиард. Сенаттың қаржы және бюджет комитетінің отырысына келген вице-министр Руслан Бекетаев мұны бюджетті жоспарлаудағы дефицитпен байланыстырды. Алынған қарыздың басым бөлігі негізінен инфрақұрылымға жұмсалған. Жыл соңына дейін квазисектордың қарызды жалпы ішкі өнімге шаққанда 2,3%-ға дейін қысқару тиіс. Рост правительственного долга обусловлен дефицитом. Бүгінгі таңда квази сектордың да қарызы өсіп тұр. Мәселен, Самұрық қазына 9 миллиард, Бәйтерек 3 миллиард және Қазагроның 1 миллиард теңгеден аса қарызы бар. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай, биылдан бастап квази сектордағы қаржы енді толығымен бақылауда болады. Жалпы алғанда биылғы сыртқы қарыз 7 триллион 928 миллиард теңгеден аспауы тиіс. Бірінші кезекте жыл соңына дейін квази сектордағы борышты азайтуға күш саламыз.